Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы таратылған компьютерлік жүйелер және бұлттық технологиялар. Дәріс жоспарына тоқталатын болсақ, жалпы бірінші қарастырылатын сұрақ параллельді және таратылған есептеу жүйелерінің ерекшеліктеріне тоқталатын боламыз. Екінші, бұлттық технологияларды жалпы қарастырамыз. Параллельді және таратылған есептеу жүйелерінің ерекшелігі. Қазіргі таңда әртүрлі таратылған есептеу жүйелері бар. Таратылған есептеу жүйелері және параллельді есептеу жүйелері терминдерін бір-бірінен ажырату қиындық тудырып жатады. Параллельді жүйелер термині әдетте суперкомпьютерлердің көп процессорлы архитектура екендігін ерекшелеу үшін қолданылады. Қазіргі заманауи параллельді компьютерлер архитектурасының негізгі кластары деп SMP, MPP, NUMA және PVP кластарын атауға болады. Енді осы кластарға жеке-жеке тоқталатын болсақ. Бірінші SMP, яғни Symmetric Multiprocessing, қысқаша SMP деп жазылады. Симметриялы мультипроцессорлық жүйелер. Симметриялық мультипроцессорлеу екі немесе одан да көп бірдей жалпы жадыға қосылатын көп процессорлы компьютерлер архитектурасы. Қазіргі таңда көп процессорлы жүйелердің көпшілігі SMP архитектурасын қолданады. Екінші MPP. Ағылшынша Massive Parallel Processing, яғни қысқаша MPP деп жазылып, массивті параллельдік жүйелер. Бұл архитектураның негізгі ерекшелігі жады физикалық тұрғыда бөлінген. Аталған жағдайда жүйе жеке модульдерден, процессорлардан, амалдық жадының жергілікті банкінен, тасымалдаушы процессорлардан, немесе желілік адаптерлерден, кейде қатты дискілер немесе енгізу шығару құрылғыларынан құрастырылады. Мәні жағынан мұндай модульдер толық функционалды компьютерлер болады. Модульдер арнайы коммуникациялық каналдармен байланыстырылады. Үшінші NUMA. Ағылшынша Non-Uniform Memory Access, қысқаша NUMA деп жазылады. Жадыға біркелкі емес қатынау жүйелері. NUMA жүйесі бірнеше процессорлық элементтерді өзінің жедел жадысына жергілікті блоктарын, сонымен қатар жалпы блок жедел жадысының барлық процессорларын қосатын бірнеше біртекті негізгі модульдерден тұрады. Осылайша барлық жедел жады физикалық тұрғыдан процессорлық элементтер арасында таратылған, бірақ логикалық тұрғыдан бірыңғай адрестік кеңістікте тұтас болып саналады. Физикалық тұрғыдан бөлу себепті жадының жалпы блогына және басқа процессорлық элементтердің жергілікті жады блоктарына қатынауына қарағанда процессорлық элементтің жеке жергілікті жадыға қатынауы бірнеше ретке жылдам болады. NUMA жүйесі масштабтаудың өте жақсы мүмкіндіктеріне ие. Процессорлық элементтер саны бірнеше мыңға жетуі мүмкін. Төртінші PVP, ағылшынша Parallel Vector Process, параллельді векторлық жүйелер. PVP жүйесінің негізгі белгілері конвейерлі функционалды құрылғыларда тиімді орындалатын тәуелсіз мәліметтер векторларының бір типті өңделу командалар ретінде қарастырылатын арнайы векторлы конвейерлік процессорлардың қатысуы болып табылады. Таратылған жүйе термині қолданушыға бірыңғай біріктірілген жүйені беретін тәуелсіз компьютерлердің жиынтығын көрсетеді. Бұл анықтамаға сәйкес екі жағдайды ерекше атап өтуге болады. Біріншіден, барлық машиналар автономды. Екіншіден,
таратылған жүйе аппараттық қамтаманың қандай негізінде құрылған, яғни күрделілігі мен гетерогенді табиғатын жасырынды түрде көрсетеді. Таратылған жүйені ұйымдастыру, қолданушы мен қосымша орналасқан жоғарғы деңгей мен операциялық жүйеден тұратын төменгі деңгей арасындағы программалық қамтама қосымша деңгейін қосуды талап етеді. Бүгінгі таңда таратылған жүйенің үш типін ерекшелеп көрсетуге болады. Олардың біреуі кластер. Кластер бір ресурстары жұмыс тобында қолданылып қарапайым есептеу жүйесі. Бұл жергілікті желі көмегімен біріктірілген есептеулер жүретін бірнеше ондаған компьютерлер. Параллельді жүйелердегі анықталған кластерлерден таратылған жүйелерді кластерлеу программалық қамтама деңгейінде жүзеге асатындығымен ерекшеленеді. Корпоративтік деңгейдегі есептеу жүйесі бұл әр түрлі жобалармен жұмыс жасайтын бірнеше топқа қызмет көрсететін есептеу жүйесі. Мұндай желіде ресурстарды бірлесіп қолданудың ережелерін. Кейбір жағдайда өзара есептесуді орнату қажет. Жүйенің көлемі өзара көлемі ереже бойынша өте үлкен немесе ресурстар мен қолданушылардың жұмысын ұйымдастыруды қолдан басқаруға болады. Ғаламдық жүйе грид. Бұл бірнеше жеке ұйымдар қатысатын бір-бірінен географиялық алыс орналасқан және бір-біріне өздерінің ресурстарын анықталған ережелер мен өзара әрекеттесу хаттамалары арқылы ұсынатын жүйе. Мұнда тура әкімшілік әдістері тиімсіз. Жалпы жиі қолданылмайтын және басқару мәселелері мен басқару мәселелерін программалық қамтама деңгейінде шешу қажет. Осылайша терминдерді қолдану нақты жүйелердің ерекшеліктеріне байланысты. Параллельді есептеу жүйелері терминін қолданғанда MPP, SMP, NUMA және тағы басқа да архитектуралық ерекшеліктері айқындалады. Егер бір тұтас жұмыс жасайтын және программалық қамтамаға нұсқауланатын тәуелсіз компьютерлер архитектурасынан тұратын жүйені сипаттау қажет болса, онда таратылған есептеу жүйесінің терминін қолдану қажет. Енді екінші сұраққа тоқталайық, бұлтты технологиялар. Бұлттық технологиялар соңғы кезде үрдіс салып отырған жаңа технологиялардың бірі. Ағылшын тілінде cloud бұл технология немесе бұлттық есептеулер деп те атайды. Бұлттық есептеулерді қарапайым сөзбен былай түсіндіруге болады. Тұтынушы өз компьютерінде веб-браузерді іске қосып, деректерді бұлтқа салып, сол жерде сақтайлы. Ал жұмыс нәтижесін тұтынушы кез келген компьютерден веб-браузер арқылы көре алады. Терезе арқылы. Бұлттық технологиялар, яғни бұлттар бірнеше түрге бөлінеді. Жеке бұлттар, аралас бұлттар, қоғамдық бұлттар және ортақ бұлттар болып бөлінеді. Бұлттық технологияның артықшылықтарына тоқталсақ, пайдаланушы кез келген жерден, кез келген уақытта интернетке қосылған компьютермен бұлтта орналасқан өз деректерімен жұмыс істей алады. Жеке компьютердегі программалармен салыстырғанда бұлттық қызметтер көбінесе тегін немесе айлық төлемі ретінде арзан болады. Үшінші, пайдаланушы өз деректерімен басқа адамдармен еш қиындықсыз бөлісіп, сол деректерді олармен бірге
қосылып орындайды. Ұлттық технологиялардың кемшіліктері. Қауіпсіздік мәселелеріне байланысты барлық деректерді бүгде провайдерлерге сеніп тапсыруға болмайды. Серверлердің істен шығуына байланысты көптеген тұтынушыларда, қолданушыларда сенімсіздік пайда болады. Провайдерлерге дербес деректерді ұсынудың өзіндік қауіп қатерлері бар. Негізгі ұлттық ресурстардың салыстырмалы кестесін алдарыңыздағы кестеде көре аласыздар. Ұлттық технологиялар Қазақстанда жоғары сұранысқа ие. Оған себептердің бірі компьютер иесі маңызды ақпарат қорына жүктеп, оның уақыт өткен соң кез келген компьютер арқылы ашуға мүмкіндік береді. Қазақстанда қолданыс тапқан ұлттық технологияларды қарасаңыз, Яндекс.Икс, iCloud, Dropbox, SkyDrive тағы сол сияқтылар. Назарларыңызға рахмет.